Жүрек аскультациясын өткізу техникасы 5 нүкте бойынша анықталады. Бірінші митральды клапан. Митральды клапанды табу үшін пальпация жасау арқылы жүрек ұшы түрткісін тауып аламыз. Сәйкесінше 5-ші қабырға аралыққа келеді. Екі жармалы қақпаша естіледі. Екінші нүктеміз оң жақ парастенальды орта сызығы бойынша екінші қабырға аралықта аорта қақпашасын естиміз. Үшінші нүктеміз соған қарама қарсы сол жақ парастенальды орта сызығы бойынша екінші қабырға аралықта өкпе сабауын естиміз. Төртінші нүктеміз төс сүйегінің негізінде орналасқан үш жармалы қақпаша. Бесінші нүктеміз сол жақ үшінші қабырға аралыққа сәйкес төс сүйегінің сыртында орналасқан Боткин РБ нүктесі. Аорта қақпашасы естіледі. Ритмі қалыпты, тондары анық, патологиялық шумдары жоқ.